Құрметті көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта режиссер, кино таңдаушы Жандос Құсайынов. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жаңа жыл құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Қайырлы таң дейміз, таңғы көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Жаңа жылдық мерекелік демалыстардан кейін бүгінде жұмыстар басталды. Демалыстар жиілеп кетті де, кішкене демалыстан да аздап жалыққан сияқтымыз. Иә, жаңа жұмыс істейтін уақыт келді. Жаңа жыл деп айтып жатырмыз ғой, осы жаңа жылда өзіңіз кино талдаушы, сыншы деп біледі көбісі, кино жайында болған осы жаңа жылда көбіне барлығының жаңа жылдық көңіл күй сыйлайтын, көретін, қайталап көретін кинолар да бар. Өзіңіз қандай кино көресіз жаңа жылда? Мен қазір соңғы жылдарда көрмеймін, бірақ бала кезде мен анау Маккале Калкин ойнайтын фильмді көретінбіз. Один дома, Хомалау дейді. Соны көретінбіз. Одан кейін Рязановтың «Ирония судьбы»-ды көрдік. Осы екі фильм болатын негізі. Иә, жалпы жаңа айта өткенде, шынымен де 1975 жылдан 76 жылға өткенде Рязановтың «Ирония судьбы» или «С легким паром», одан кейін 1990 жылдан бері бастап «Один дома» басталды. Кейіннен көптеген сериялары шықты. Онымен бірге бір айтарлықтай болмаса да тағы да кинолар бар ғой, «С новым годом» деген тағы бала, «Служебный роман». Кейіннен оларға бір пародия жасағандай, бір солардың жетістіктеріне жетуге тырысып баққан бір фильмдер болған. Иә, сондай бірақ. Бірақ осы кинолар шынымен де көбісі сағынып көреді. Өшпейтін хит деп айтсақ та болады ғой өздеріңізбен. Неге олар көрермендер өйтіп жақсы көреді? А көбіне кинолар қазір де шығып жатыр ғой, мысалы «Елки» бар, көптеген сериалдар. Мен оны былай деп түсінемін, бізде қазір ақпараттық заман ағыны көп қой. Біз мысалы үшін сол 90 жылдардағы жаңа Хомалауын Крис Коламбустың фильмін алып қарайықшы. Ол кезде бізде бүкіл киноның қолжетімді жолы телеарна болған. Екі ұшақ арна болады, ауылдық жерде тұрдық қой. Сосын сол сарғайып күтеміз жылын екен жаңағы фильмді. Ол жаңа жылдың қарсаңында ғана болады. Ал қазір YouTube-тан кез келген уақытта кез келген фильмді көре бересіз ғой. Один доманың түр-түрін жасап, оған дейін жасалғандардың бәрін көре бергеннен кейін көрермендерде бір жалыну пайда болған сияқты. Бұрынғыдай кішкене романтизмнің де кішкене оты басылып қалған сияқты. Бұған мен бірден бір себеп дегенде ақпараттың қолжетімділігі деп есептеймін. Яғни фильм көп. Сіз дегенмен бұл фильмдердің дәурені өтіп бара жатыр деп айтасыз е? Әлихан, мен сөйтіп ойлаймын. Өйткені ол фильм тұрғысынан да емес, жалпы мереке тұрғысынан да бұрынғыдай тойланбай жатыр ғой. Оны біз мойындауымыз керек біздің Қазақстанда. Бәрібір бір кішкене бір не бар, активтілік жоғалып бара жатыр деп есептеймін осы. Енді шетелдіктен бөлек отандық киноларға келсек, бүгін «Бір бала» деген. Баяғы Нұрман Өмірбай бағамыз ойнаған еді. Осыған бір өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз, неге ол хит киноға айналмады? Неге бүгінгі таңда біраз жылдар көрсетілді? Жоқ, мен ол фильм бұрын көргім, қазір көрген жоқ. Бірақ мен бір нәрсені білемін, ол телевизиялық фильм. А телевизиялық фильм мен көркем фильмнің айырмашылығы жер мен көктей ғой. Ол қаржысынан да, жалпы шығармашылық тұрғысынан да. Сондықтан ол мен есімде, ол егер ұмытпайтын болсам, ол Қазақстан арнасы түсірген болатын ол фильмді. Жаңа жыл қарсаңында 2005 пе екен, 2007 ме, 2006 ма екен, осы кезеңдерде болған. Ол көркем фильм болғанда да телевизиялық фильмге көбірек ұқсайды. Визуалдық қабылдауы да, оның жалпы жасалу уақыты да, оның эфирге шығу хронометражының өзі ұзақ емес болған ол фильм, аз болған. Бір бала шыршаз деп шыға ма көшеге, сол фильм болған. Ол айттым, ол бізде жаңағы сонда жаңа жылдық фильмдер мүлдем жоқ болып тұр ма сонда? Бізде қазір жоқ деп айтуға болмайды. Мысалы жақында ғана менің досым Мақсат Оспанов жаңа жыл қарсаңында деген бір фильм жасады, бірақ ол жаңа жылға үлгермей қалды. Енді келесі жылды күтеміз ғой. Бұйырса келесі жылды күтетін шығар, шығатын шығар. Бірақ жалпы талпыныстар бар ғой, әрі кетіп бір талпыныстар болып жатады. Талпыныстың барлығы келіп комедияға келіп тірелмей ма біздің елдегі шығып жатқан? Бірақ қарасаң комедиядан да көрерменде жалыққан сияқты. Жоқ, жалғады одан. Бұдан кейін тіпті жалға бастайды, өйткені бәрібір бізде анау кез келген нәрсенің шарықтап шегі бар, сосын бар оны құлдырау кезеңі бар. Біз қазір құлдырау кезеңінен кетіп бара жатқан секілдіміз. Бізге енді басқа жанрларды да қара көре шығар. Мысалы енді жаңа жыл тұрғысынан алып қарасаңыз, жаңа жылда енді триллер көрсете алмайсыз ғой. Сондықтан комедияға талпынады елдер. Мерекелік көңіл күйге сай. Сонда біздің халыққа қандай жанр қазір қызық деп ойлайсыз? Ол халыққа, ол индикатор, халықтың индикаторын өлшеп дәп басу қиын. Оны мына практикада жүрген дистрибьюторлардың өздері айта алмайды. Кейбір кездерде мысалы үшін ойламаған жерден драмаға барады, ойламаған жерден мысалы арзан бюджетті ана ұрыстар шықты ғой кезіндегі, «Ведьма из Блэр» деген сияқты, мынандай хэндикамға түсірген, соған бара салады. Адамның талғамы түріп басып айту қиын. Дегенмен қандай жанр? Дегенмен қазір біз енді бәрібір приоритетте комедия тұр, бірақ ол түсіп бара жатыр. Меніңше кейінгі көрермендер енді осыдан былай қарай көрермендер алдағы 10 жылдықта мүмкін драмаларға өтетін шығар деген ойлаймын. Өйткені драма жақсы жанр ғой негізі. Иә, тамаша. Жеке енді көзді ашып жұмғанша 2019 жылда келіп алды. Өткен жылда көптеген жақсы жаңалықтар болды. Соның бірі кино туралы заң қабылданды. Бұл біздің ұлттық киноларды дамуына үлкен үлес қосады деп жатыр. Сіздің ойыңыз қандай?
бұл заңның қабылдану барысында біз кәдімгі белсенді атсалысқанбыз. Мен жалпы өз тарапымнан бірнеше алты ұсыныс берген болатынмын. Оның біразы қабылданды, біразы кейін түрленіп қабылданды деген секілді. Бұл заңның беретін тұсы бұл көп. Бұл жерде айтылатын екі мәселе бар. Біріншісі ұлттық кино деген приоритет берілетіні. Екінші ұлттық киноларға қатысты мемлекеттен қаржы бөлінеді. Және онымен қоса қаржы бөлініп қана қоймайды, жасалған дүниенің көрерменге жету жолдары да қамтамасыз етіледі. Яғни прокаттық жолы ашылады деген сөз. Бұл осы ең шоқтығы екі баптың өзі бұл үлкен жеңіс. Одан кейін тіпті одан бөлек көптеген баптар бар. Авторлық құқыққа байланысты бар, одан кейін жаңағы жанрға мәселесіне байланысты көп ол жерде. Тағы бір сұрақ қойып жетсем, осы кезде бізде кино түсірушілер көбіне Instagram жұлдыздары, иә, Instagram желісінің немесе экскувеншіктер, әншілер, актерлар барлығы кино түсіреді. Осыған ойыңыз қандай? Арзандап немесе кино түсіру жолы оңайланып кеткен жоқ па? Жоқ, бізде уақытша ма? Бізде нарықтық экономика деген бізде заңдылық, біз нарықтық экономикаға бет бұрдық қой. Яғни біз қалаған өзіміздің оң жамбасымызға келген саладан ақша табуға құқымыз бар. Ал енді біз осы талапқа сай өмір сүреміз де, енді өнерге қатысты, фильмге қатысты сен ананы істеме, сен мынаны жасама деп айта алмаймыз. Ол адамдардың өзінің еркі ғой. Мәселе жалпы ортақ мемлекет бар ғой, Қазақстан деген. Соның заңдылығына сай, ол халықтың ұлттық болмысының ерекшелігіне сай одан аттап кетпейтін дүниелер жасалып жатса, онда қарсы шығуға болады. Мыналарың дұрыс емес, мына жерде сәл бүйтейік деп. Ал жалпы кино жасаушы ретінде қандай да бір адамдар ғой, Instagram жұлдызы бола ма, ол әнші бола ма, ол тракторшы бола ма, егінші бола ма, оған біз шектеу қоя алмаймыз. Негізінде саннан сапаға өту деген өзі құбылыс бар ғой. Біз қазір сол кезеңде секілдіміз, сан көбейе берген жақсы, кейін сапалылар қалады ғой, ол адамдар өзі болдырып қалады белгілі бір кезеңнен кейін. Сапа деп қалдыңыз ғой, осы кезде түсіріліп жатқан қазіргі қазақстандық киноларға сапасы қандай? Сапасы меніңше жақсы сияқты. Мысалы бір ғана көрсетіңіз, қазір мен осы аптадағы Қазақстанда прокатта лидер болып тұрған екі фильм, отандық фильм екеуі де. Сондықтан сапа жағынан жаман емес, бізде техникалық мүмкіндіктер мол. Қазір жалпы бүкіл әлемде кино түсіру өзі жеңілдеген, себеп техникалық мүмкіндік пайда болған. Бұрынғыдай қазір анау 50-60 килограммдық камералар емес, арзан кино камералар арзан, қолжетімді, екінің бірінде бар қазір. Мәселе идеялық және интеллектуалдық кризисте. Осы жағынан сапа жағынан төмен болып жатқан болуы мүмкін. Өйткені ол сапаның төмендеуі сценарийге байланысты. Сценарий тағдарыс бізде ғана емес, ол бүкіл әлемде бар. Қазір не үшін приквелдер, сиквелдер түсіріледі? Өйткені идея бітіп жатыр. Қандай да бір тың идеяны табу кәдімгідей оңай шаруа емес. Ал енді былай қазақстандық фильмдердің техникалық жағдайы, мына прокатқа жетуі, оның Dolby дыбыс дейді, Color Correction дейді, осылар жағынан бізде кемшін түсіп жатқан жағы жоқ. Тамаша. Енді сапасы жақсы дейсіз, бірақ дегенмен не үшін олар мысалы осы бір ай міне көрсетілді, ұмытылып кетеді, іздеп көрмейміз жаңағы жоғарыда аталған фильмдер сияқты? Жоқ, ол енді фильм көп қой. Сіз қазір көресіз, сіз қазір бір сағат бұрын оқыған ақпаратыңызды бір жарым сағаттан ұмытып қаласыз. Сол сияқты ол киноның ішінде өзі жалпы қазір киноға қатысты баяғыда мынандай болған. Кино аз кезде адамдар сюжеттерді жаттайтын. Сюжеттерді жаттайтын. Қазір адамдарда анау балықтың жатысы дейді ғой, 12 секундтан 3 секундқа ауысты дейді ғой қазір ақпараттың көптігінен. Сол сияқты адамның да жатысы қысқарды. Қазір сюжет десіп еске сақтамайды, көбінесе кейіпкерлердің қызықтығына байланысты. Егер кейіпкер қызық болса, жақсы алып шықса, жақсы болса, кейіпкер жақсы болса, адам ретінде адамдарға жақын болса, сол ғана есте қалады да, сюжет көп жағдайда есте қалмайды. Өйткені фильм көп, ақпарат көп, адамдар күніне орта есеппен бір 200-300 ақпарат қабылдайды, қаласа да қаламаса да. Өсек бар, жаңағы тағы басқа бар, Инстаграм бар, Фейсбук бар, телеарналар бар. Сонда бұрынғы фильмдерді қайта-қайта көре беретініміз оның бәрі осыған байланысты? Ол бұрынғы фильмдерді қайтадан көретініміз сол бір романтизмнің ұшқындары ғой, бір ностальгия, ескі шақ. Өзі адам баласында осындай бір өткен шақта жақсы болып тұрған сияқты, естеріңіз бе баяғыда? Үлкені біздің кезімізде мынандай болатын еді, біздің кезімізде мынандай. Ол өткен шағымыз әрдайым жақсы болды. Иә, біз мысалы 15-20 тіпті немесе 30 жылдан кейін біз айтып отыруымыз мүмкін. Ой, сол кездердегі 2018 жылдардағы фильмдер керемет еді деп айтып отыруымыз мүмкін, ұялмай қызармай. Қазір жақтырмай отқан фильмдер. Сондықтан ол білмеймін, бұл адамның жаратысына сай нәрсе ғой деймін сондай. Енді өзіңіз режиссерсіз. Алда қандай жоспарларыңыз бар? Жоспар көп. Көп, бұйырса енді осында заң қабылданып жатыр деген айтып қалдық қой, соған сай бірнеше ұсыныстар беріп жатырмыз. Мемлекеттен бірігіп жасауға, тарихи фильм жасағымыз келеді. Қазір менің болашағым деген мемлекеттік стипендиямен оқуға түскен балалардың өмірінде бір фильм жасағанбыз. Соның постпродакшн, монтаж, дыбыс жазу деген сияқты. Біздің одан бөлек Астана фильмдің орталық бар ғой, Астанадағы жастардың, кинематографист жастардың орталығы болып саналады. Сол жерде бізде жаңағы түрлі қысқа метражды фильмдер сияқты жоспарлар бар. Тамаша. Енді жеке соңғы сұрақ болсын, сіздің жақсы көрген үш кино әлемдік, отандық? Фильм көп.
Мен мысалы, Данелияның фильмдерін жақсы көрем. Георгий Данелияның фильмдері маған қатты ұнайды. Кез келген фильмін алуға болады. Осенний марафон бола ма, Орел и Решка бола ма, Немино бола ма. Одан бөлек маған Ағайынды Коэндердің шығармашылығы ұнайды. Ағайынды Коэндерді білесіз ғой? Солардың фильмдері ұнайды. Ол жерде жаңа Старикам тут не место дейді. Не болмаса жаңағы өмірде болмаған адам деген бір фильм бар. Тамаша фильм деп есептеймін. Кейін мен ол осы екеуі менде тұрақты болатын. Одан кейін менде ауыса береді. Стивен Фрирз бар, Тарантино бар, Родригес бар, енді ол попсовый режиссерлер. Бірақ сон Александр Пейн деген режиссер бар. Соның Шмидте туралысы деген бар, Небраска деген фильмдері бар. Мен сол үш авторды мен қазір фаворит деп санаймын. Уақыт өзгеруі мүмкін, ол адам өз құлмалы ғой. Тамаша жандос, енді бізге берілген уақыт аяқталды. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Жаңа жыл құтты болсын. Биылғы жылда сәттілік тілейміз. Рахмет, рахмет. Сіздерге де сол. Құрметті көрермен, енді бізге берілген уақыт аяқталды. Қазір бізде ауа райы болжамы, кейін қайырлы таң бағдарламасы орыс нұсқасында болады. Арнамыздан ажырамаңыздар.